1991 жылғы 16 желтоқсанда Қазақстандық көптеген ұрпақтардың егеменді ел болу арманы орындалды. Тәуелсіз Қазақстанның формуласы бұл екі тең мағыналы ұғымның бостандық пен жауапкершіліктің бірігуі. Тәуелсіздік пен еркіндікке қол жеткізген Қазақстан біріншіден бабалардың құрметі үшін, екіншіден болашақ ұрпақтар алдындағы тарихи миссияны мойнына алды. Сол тарихи кезеңнен бері 20 жыл өтті. Бірақ біздің халқымыз осы күнге дейін орны толмас зор шығынға ұшырады. Болашақ ұрпақ Семей полигонының тұншықтырған ауасына уланбас үшін мемлекет қолынан келгеннің бәрін жасайды. Ондаған миллион адам өмірін алып кеткен екінші дүние жүзілік соғыс аяқталды. Бірақ әлемге қайтадан қауіп төніп тұрғанын ешкімде ойламаған еді. Бұл жолы ол атом қауіпі болатын. 1945 жылдың 16 шілдесінде АқШ-тың Нью-Мексико штатының Аламагорда шөл даласында алғашқы ядролық сынақ жасалды. Бір ай өткеннен кейін жаңа қару Жапонияға қарсы әскери мақсатта қолданылды. Атом бомбалары Хиросима мен Нагасакиге тасталды. Құрама штаттар адам тарихындағы ең қорқынышты және қиратқыш атом қаруымен әлемді қорқытуға тырысты. Кеңес одағының қалаларына атом бомбаларын тастаудың әлеуетті қаупі туындады. 1946 жылғы 5 наурызда Ұлыбританияның премьер-министрі Уинстон Черчилль Миссури штаты Фултониде соғыс доктринасының негізіне енген шығыс пен батысқа қарсы тұру жөніндегі әйгілі сөзі жария болды. Осыдан кейін әлем шығыс Кеңес одағының басқаруымен және батыс Құрама штаттарының басқаруымен екі блокқа бөлінді. Кеңес одағы осы шешімді қолдап, өзінің атом бомбасын құруға мәжбүр болды. Бастапқы мәселелердің бірі жеке ядролық сынақ полигонын құру болды. Ол халық санның аз болуы, қатынас жолдарының, су ресурстарының және жергілікті құрылыс материалдарының болуы сияқты талаптарды қанағаттандыруы тиіс еді. Комиссия халқының саны жағынан аз аймақ ретінде арнайы Қазақстанды таңдайды. Полигонға арнап Семей, Павлодар және Қарағанды облыстарының 18500 шаршы километр аумағы бөлінеді. 1947 жылғы 42 айында әскери қалашықтың құрылысы басталды. Қалаға Мәскеу 400 атауы берілді. Кейін Семей 21 атауына өзгертілді. Кейінірек қала Кеңес одағының ұлы әрі алғашқы атом жобасының жетекшісі Игорь Васильевич Курчатовтың құрметіне жаңа Курчатов атауына ие болды. Және Семей ядролық полигонның әкімшілік орталығына айналды. Жылғы 29 тамызда қуаты 20 килотонна алғашқы советтік атом бомбасы сыналды. Жыл полигонда қуаты 400 килотонна алғашқы термоядролық заряд сыналды. 1955 жылы қуаты 1600 килотонна сулы бомба жарылды.
1949 жылдан бастап 1963 жылға дейін Семей полигонында адам денсаулығына және қоршаған ортаға қауіпті жер және ауа сынақтары жүргізілді. 10 мыңдаған және 100 мыңдаған адам Қазақстанда ядролық сынақтардың зардабына ұшырады. Адам санасының шегінен шыққан қарсы тұру екі жақтың 10 мыңдаған ядролық зарядтарының жиналуына алып келді. Адамдар ядролық соғысты бастауға жақын қалды. Ең алдымен бұл 1962 жылғы Кариб дағдарысы. Бұл экспансивті совет көшбасшысы Никита Хрущевтің Біріккен ұлттар ұйымында батысқа қоқан-лоқы көрсетіп сөйлеген кезеңі болатын. Сынақ барлық ядролық одақ салдары, бүкіл планетадағы радиациялық фон нормадан асып түсті. Сондықтан 1963 жылы КСРО АКШ, Ұлыбритания жерде, су астында және ғарышта ядролық сынақты тоқтату туралы шартқа қол қояды. Семей полигонында 456 ядролық сынақ жүргізілді. Қауіптілігі төмен сынақтар бұл жер астында жүргізілетін сынақтар болды. Мұндай сынақтар 1963 жылдан 1989 жылға дейін Балапан және Дегелен алаңдарында өткізілді. Жер астындағы термоядролық жарылыс салдарынан 1965 жылғы қаңтар айында Шаған атом көлі пайда болды. 80 жылдары Кеңес одағында қайта құру және жариялық кезеңі басталды. Геосаясат ауқымында өзгерістер болды, соғыс аяқталды. Адамдарға Семей полигонындағы 40 жылғы ядролық сынақтардың салдары жайында әйгілі бола бастады. 40 жыл бойы КСРО-ның әскери өнеркәсіптік кешені Қазақстан халқының алдында өздерінің жауапкершілігін сезінбей, полигон аймағында бақылаусыз қожайын болды. Соңғы тамшы 1989 жылғы 12 ақпандағы кезекті жер астындағы ядролық жарылыс радиоактивті газдардың жер бетіне таралуы болды. Шаған кентін қара түнек бұлт басты. Радиациялық норма өз мөлшерінен 200 есеге асып түсті. Стратегиялық авиацияның тәуелсіз дивизия командирі Шағанға жіберілген генерал-майор Павел Бредихин осы жөнінде облыс басшылығына хабарлайды. 1989 жылы 20 ақпанда Семей облысының партия комитетінің бірінші хатшысы Кешірім Бостаев Қазақ КСР министрлер кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың келісімімен және қолдауымен Кеңес одағының коммунистік партиясының орталық комитетінің бас хатшысы Михаил Горбачевке Семей полигонында ядролық жарылыс жиілігін қысқарту және одан әрі басқа жерге ауыстыру талабымен өте құпиялы грифімен шифрограмманы жібереді. 1989 жылғы 26 ақпанда Қазақстан теледидары бойынша әйгілі қазақ ақыны Олжас Сүлейменов халықты ядролық сынақты тоқтату туралы үндеуге шақырады. 28 ақпанда митинг өткізіледі және Невада Семей халықаралық ядроға қарсы қозғалысты құру туралы шешім қабылданады. 1991 жылғы 29 тамызда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Семей сынақ ядролық полигоны жабылды. Бұл шешім ядросыз әлемге Қазақстанның алғашқы қадамы болды. Бірақ бүгінгі күні де көп жылдар өткеннен кейін ядролық қару сынақтарының салдары әлі жалғасып келеді. Халықтың жалпы сырқаттылығы мен өлімі көбейді. Осы салдарды жою үшін үкіметпен халықты реабилитациялау, әлеуметтік қорғау, аймақтық экономикалық дамыту сияқты бір қатар шаралар кешенімен арнайы мемлекеттік бағдарлама әзірленді. Кеңес одағы құлдырағаннан кейін 1991 жылғы 90-да әлемдегі 4-ші ядролық әлеуетке ие болған Қазақстан ядролық қарудан ерікті түрде бас тартты. 1992 жылы президенттің жарлығымен сынақ полигонының базасында ұлттық ядролық орталық құрылды. Ол ядролық сынақ салдарын зерттеумен, радиоактивті қалдықтарды пайдаға асыру және көму проблемаларымен, сонымен қатар әртүрлі ядролық технологияларды зерттеумен айналысты.
Курчатов қаласы бейбітшілік атом астанасына айналды. Осы жылы Қазақстан СНВ-1 шартының Лиссабон хаттамасына қол қойды. Онда ядролық қаруды таратпау туралы өзінің міндеттемелерін белгіледі. 1994 жылы еліміздің аумағында ядролық қаруды шығару ісі аяқталды. Ал 1995 жылы бұрынғы Семей полигонында соңғы ядролық заряд жойылды. 1996 жыл. Жетекші ядролық одақтармен ядролық сынақтарға тегіс тыйым салу туралы шартқа қол қойылды. Оған Қазақстан да қосылды. 1999 жылғы 42-те Қазақстанның 4 аймағында континентал аралық баллист ракеталар үшін барлық шақталы іске қосу қондырғылары жойылды. 2000 жылғы шілдеде Семей полигонында ядролық сынақтар үшін соңғы туннель жойылды. Президенттің 2003 жылғы 4 сәуірдегі жолдауына сәйкес Курчатовта бейбіт мақсатта ғылыми ядролық және радиациялық технологиялар құру үшін ядролық технологиялар паркі акционерлік қоғамы құрылды. 2005 жылғы 7 қыркүйекте Алматы қаласына Қазақстан мен АқШ арасындағы қарым-қатынастарды дамытуға зор үлес қосқан АқШ-тың экс-президенті Билл Клинтон келді. 2008 жылғы 8 қазанда Өскемен қаласында Қазақстан бейбітшілік пен қауіпсіздік үшін халықаралық ынтымақтастықты нығайту атты халықаралық симпозиум өтті. Осы симпозиум ядролық қаруды таратпау және бақылау саласында халықаралық ынтымақтастықтың кезекті дәлелі болып табылатын біріккен қазақ-американдық жобаның сәтті аяқталуымен есте қалды. 2006 жылғы 8 қыркүйек. Семей және Орталық Азия республикалары, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Қазақстан арасында Орта Азиядағы ядросыз аймақ туралы шартқа қол қойылды. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясымен 2009 жылы ядролық қарудан бас тартудың дүниежүзілік күнін жариялау дүниежүзілік қоғамдастықтың жоғары бағасы болды. Енді бұл 29 тамызда атап өтіледі. 2010 жылғы сәуірде Қазақстан Республикасына ресми келу аясында Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун Семей ядролық полигонына келеді. Ол ядролық қарудан ерікті түрде бас тартқан бірінші ел ретінде Қазақстанның ядросыз өмірге ұмтылысына жоғары баға береді. 21-ші ғасырға аяқ басу арқылы Қазақстан ғылыми жаңалықтарды атом физикасы саласына бағыттап, әлемдегі ең ірі полигонды жабумен өзінің тарихи миссиясын орындады. Дүние жүзілік қоғамдастыққа тәуелсіз мемлекеттің диалогқа ашық екендігі, бейбітшілікке жақындығы, зорлық-зомбылықтан және әскери қауіптен бос екендігі көрсетілді. Қазақстан президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен бейбітшіліктің эпиорталығы бола отырып, басқа елдерді одан үлгі алуға шақырып, ядролық қаруды таратпау және қарусыздану саясатын кезекпен өткізеді.